Нөвбеттегі сатылуға шығып жатырған үйіміз өте арзан бағада, бағасы менен бірге 2 этажлы, қала берсе ремонтлары жақсы көріністе. Көріп тұрғаныңыздай. Адреске өтетін болсақ, 50 жылдықтағы бұрынғы Ниязи көше делінбекте, әзірге Жасылар көшесі деп айтылып жатыр. Әзіз достар, бағасын видеоролигіміздің соңында айтамыз. Үйімізде көріп тұрғаныңыздай бірталай нәрселер үйімізде қалады екен. Соның үшін экрандағы нөмірлерге хабарласып, үйіміздің иесімен саудаласып, нәрселеріменен бірге қосып алып қалсаңыз болады. Мінекей бұл тарafында төмендегі мини зал бөлмесі. Өзіңіз көріп тұрғаныңыздай потолоклары, стеналары жақсы ремонт, соңғы үлгідегі ремонтлармен істелінген. Бұл бірінші этажы толықтай бетонменен құйылып, піскен кірпішпенен өріліп құйылған. Енді бұл тазалық бөлімі. Көріп тұрғаныңыздай барлық қолайлықтар жаратылған. Енді екінші этажына шығамыз. Бұл үй қалай, ремонтлары қалай, жақсы істелінген бе? Комментарийға өз ойыңызды жазып, бағалары ұнап жатыр ма? Соларды да бөлісіп кетсеңіз болады. Олай болса, екінші этаждағы үлкен залымыз, ремонтлары көріп тұрғаныңыздай жаман емес, жақсы деп беймәлел айтуға болады. Себебі стенаға мощный обойлардан басылған, зор люстралардан қойылған, потолокларда жақсы однотонный классика вариантта істелінген. Көріп тұрғаныңыздай жақсы деп беймәлел айтуға болады. Олай болса, екінші этажыма шығып алдық. Бұл жерім холл болып есептелінеді. Әзіз достар, үйіміздің бағасы 900 миллион айтылып жатыр. Әлбетте келісімді. Бағасы қымбат деп айтпақ қойын, себебі далада бірталай әзір далаға шыққасын көрсетеміз. Тағы да сыртқы көрінісі осындай. Екінші этажда осындай кішігірім бір бөлмесі бар. Қазір даланы көрсетеміз. Олай болса, экрандағы нөмірлерге хабарласамыз, үйде қалатын жақсы, ажайып таза осындай мебельный затларға мысалы деп айтатын болсақ, осы нәрселерім қалады деп айтып жатыр. Соның үшін экрандағы нөмерге беймәлел қорықпастан үйді сатып алу үшін, үйдің иесімен саудаласу үшін хабарлассаңыз болады. Әлбетте келісіп беріп жіберемін деп жатыр. Енді әзіз достар, үйіміздің кірген жері осындай кең машина қоятын осындай жері бар. Ондан соң атызға далаға қарай шығып кететін жері бар. Одан ең бір жақсы жері кухнясы әддені екен. Үйіміз ұнап жатырған болса, бір дана лайк бас, бізді жойтып алмау үшін бізге подписка бас, бізді қолдап қуатлап тұрың. Мінеке әзіз достар, үйіміздің сыртқы көрінісі, яғни сыртқы көрінісі болғанда атыз тарапы. Бұл ажайып қорасы, мына жерде склаты бар. Складының ішінде полкілермен ажайып қылып банкі, анау-мынау жинап қойған мощный істелген екен. Бұл тарапында тағы гараж деп айтуға да болады, склад деп айтуға болады. Har жерде ана көріп тұрған жеріңізде қоңысыменен бұл үйдің ортасында 6 метр осы үйге тиесілі жері бар екен. Олай болса, үйіміз арзан ба, қымбат па комментарийға жазып кетеміз. Үй жай реклама болса, бізге беймәлел хабарласа береміз. Мінеке әзіз достар, үйіміздің сыртқы көшеден жайласқан көрінісі. Бұл тарапымыз 50 жылдық бірінші көше, 11-ші үй деп айтылып жатыр. Бұл тарапқа келетін болсақ, 4 поворот, яғни кесіліспеден бірінші, уже екінші үй. Бұл тарапынан жолға жақын, бұл тарапынан де жолға жақын. Олай болса, көріп тұрғаныңыздай бағанағы айтқандай төмені блоктан құйылған, төмені бірінші этажы толықтай піскен кірпішпенен өріліп, жақсы істелінген делініп жатыр. Олай болса, экрандағы нөмірлерге хабарласып, үйді сатып алу үшін иесімен байланысып саудаласамыз.